Ақтау теңіз сауда порты сонау 60-шы жылдары уран мен мұнай өнімдерін тасымалдау үшін құрылған. Мен қазір алғаш жүк жөнелтілген айлақта тұрмын. Сол кездің өзінде дәл осындай 4 құрғақ жүк айлағы салынып, порт Каспий маңы елдерін байланыстырған маңызды көлік торабы болды. Ал бүгінде бірнеше халықаралық көлік дәлізінің қиылысу нүктесінде орналасқан. Ақтау порты арқылы жүк тасымалданатын негізгі бағыттардың бірі Транскаспий халықаралық көлік маршруты. Ол Қытай, Қазақстан, Әзербайжан, Грузия, Түркия, Румыния, Польша мемлекеттерін байланыстырады. Аталған бағыт бойынша контейнерлік жүк тасымалданады. Биыл 9 айда 17 мыңнан астам контейнер жөнелтілген. Сондай-ақ порттан солтүстік, оңтүстік бағыттар бойынша да жүк тасымалданады. За 9 месяцев этого года портом перевалено уже 3 800 000. Жыл басынан бері порт арқылы 3 800 000 тонна жүк өткізілді. Олар мұнай, астық, жалпы жүктер мен контейнерлер. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда жүк тасымалы 122%-ға өсіп отыр. Соның ішінде мұнай тасымалы 154%-ды құрайды. Ақтау порт арқылы өтетін мұнайдың көлемі алдағы уақытта одан әрі арта түспек. Себебі биылдан бастап теңіз кен орнынан шыққан қара алтын тасымалдана бастаған. Ақтау, Баку, Тбилиси, Джейхан бағыты бойынша 1,5 000 000 тонна мұнай тасымалдауға келісім жасалды. Біздің байланысты отырған Каспий теңіз арқылы бірнеше ірі жобалар. Соның бірі мысалы Каспий арқылы Бакуға Ұлы Жібек жолы. Ол мына Қорғастан басталып темір жолымен деген арқылы Ақтауға келеді. Ақтаудан Бакуға, Бакудан ары қарай Грузия арқылы. Ақтау порты дамып жатқаны сол тек қана сол Баку арқылы. Еліміздің теңіз қақпасы Ақтау теңіз сауда порты мен құрық порты бүгінде әлем бойынша көлік тасымалының маңызды буынына айналды. Соңғы жылдарда жаһандық геосаяси ахуалға байланысты өнеркәсіптік өндірістің алпауыты саналатын Қытай мен Еуропа елдері қазақстандық порттардың қызметіне жүгінуде. Соның нәтижесінде екі порттың да жүк тасымалы екі есе өсті. Жүк қарқыны алда да арта түспек, сондықтан айлақтарда инфрақұрылымды дамыту жұмыстары басталды. Бүгінгі күні Транскаспий бағыттарының маңыздылығы артуда. Сол себепті теңіз порттарын дамыту қажеттілігі туындады. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша порт инфрақұрылымын дамыту бойынша кешенді жоспар әзірленуде. Кешенді жоспарды 24-ші жылғы 1-ші 90-да бекіту көзделуде. Президент Ақтау теңіз сауда портының аумағында контейнерлік хаб құруды тапсырды. Сол үшін порт арнайы экономикалық аймақтың қатысушысы ретінде танылды. Бұл көптеген салықтық жеңілдіктер беріп, айлақтың жаңа қарқынмен дамуына жол ашпақ. Сейчас по нефти наша пропускная способность составляет. Порт арқылы жылына 7,5 миллион тонна мұнай өткізуге болады. Биыл көрсеткішті 4 миллион тоннаға жеткіземіз. Сонда әлі де 3,5 миллион тонна мұнайды емін-еркін жөнелтуге мүмкіндігіміз бар. Сондай-ақ 70 000 контейнер жөнелте аламыз. Ал 9 айда тек 17,5 000 контейнер жіберілді. Қазір Қытай нарығының Еуропаға, Қазақстан мен Орта Азияға және кері бағыттағы маршруттың үлкен әлеуетін көріп отырмыз. Сондықтан айлақтарды кеңейтіп контейнерлік хаб құру жоспарда. Контейнерлік хабты 2025 жылы іске қосу жоспарланған. Қазір жобаның техникалық-экономикалық негіздемесі жасақталуда. Сараптама қорытындысы келесі жылдың екінші жартысында шығады деп күтілуде. Құрылысқа жауапты мердігер анықталған. Сейчас мы находимся на территории. Біз қазір контейнерлік хабтың құрылысына бөлінген 19 гектар аумақта келе жатырмыз. Бұл жоба жүзеге асқанда контейнер тасымалына қатысты барлық қызмет түрін көрсетуге мүмкіндік болады. Мысалы, клиентке жүкті портқа дейін автокөлікпен немесе вагонмен жеткізіп, одан әрі контейнермен жөнелтуге қолайлы жағдай жасалады. Құрық портында да инфрақұрылымды дамыту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Жуырда жаңа айлақ іске қосылды. Екі бірдей астық терминалының құрылысы жүргізілуде. Осы тұста айта кететін жайт, Каспий теңізінің таяздануы порттардың алдында тұрған негізгі мәселе. Оны шешудің бірден бір жолы теңіздің түбін тереңдету, ал ол жұмыстарға шамамен 40 миллиард теңге қажет. Келер жылы республикалық бюджеттен соның жартысын бөлу жоспарланған.
Айлақтардың инфрақұрылымын дамытуға арналған кешенді жоспарда құрық портына ерекше көңіл бөлінбек. Аталған порттың қуаттылығын 6 миллион тоннадан 15 миллион тоннаға ұлғайту көзделген. Ол үшін мұнда терминалдар, өндірістік кәсіпорындар салынады. Сондай-ақ құрық портының жанында кеме құрастыратын зауыт бой көтермек. Бұл жобалардың барлығына инвесторлар тартылған. Бүгінгі таңда инвестиция көлемі 300 миллиард теңге. Араб әмірліктерінің Абу-Даби портсы компаниясымен жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар Германия компаниясы Ринуспен келіссөздер жүргізіледі. Және қытайлық компаниялармен келіссөздер жүргізілуде. Аталған жобалардың бәрі порттардың қуаттылығын артырумен қоса жүк ағымын өсіруді көздейді. Яғни бүгінгі күні біз Қытай тарапымен де бірнеше келісімдер жасастық. Осы бағыттарға жүк ағымын өсіруге Каспий жағасының әр жағындағы мемлекеттермен де жұмыстар жүргізілуде. Құрық портының іске қосылғанына небәрі 8 жыл болды. Жүк тасымалы соңғы жылдарда айтарлықтай өскен. Мысалы, өткен жылы жүк тасымалы 2 есе артып, 1 миллион 800 мың тоннаға жетті. Ал жыл басынан бері көрсеткіш тағы 15%-ға өскен. Сондықтан жыл соңына дейін жүк тасымалы 2 миллион тоннаға жетеді деген болжам бар. Создание именно этой инфраструктуры, оно было своевременно и оно позволило нам. Құрық порты орта дәлізде орналасқан, инфрақұрылымды дамыту жұмыстары дер кезінде қолға алынды. Бұл бізге жаңа логистикалық ағындарға қосылуға мүмкіндіктер берді. Тек біздің дәліз жүкті Қара теңізге ең қысқа жолмен апарады. Қара теңізге жетті деген сөз әлемнің кез келген жеріне барамыз дегенді білдіреді. Қазір халықаралық сауда жеткізу мерзіміне қарадым. Біз қысқа мерзімде жеткіземіз. Негізгі күшіміз осыда. Сондықтан оны әрі қарай дамыта бермекпіз. Құрық портында 5 айлақ бар. Оның екеуінде темір жол арқылы келген жүк паромға тиеледі. Тағы екеуінде көліктер түсіріледі. Жуырда жаңа айлақ іске қосылды. Саржа көп функционалды теңіз терминал арқылы Транс-Каспий халықаралық көлік бағыты бойынша жүк тасымалданбақ. Президент аталған маршрутпен жүк тасымалдау көлемін 5 есеге ұлғайтуды тапсырған болатын. Жаңа терминал Еуропа, Орталық Азия елдері, Оңтүстік Кавказ республикалары мен Түркияны байланыстырады. Президентіміздің айтып кеткен жолдауындағы тапсырмалардың бірінің жаңағы жүзеге асуы деп білеміз. Бұл шығыс пен батысты жалғаудағы бірден бір өткелдердің біреуі болып табылады. Бидайымыз үшін біздің және генералды жүктер деп аталады, жаңағы жалпы жүктер. Солардың бәрін тиеп, қайта тиеу жұмыстары бойынша бұл терминалдың жаңағыдай қосатын үлесі көп. Құрық портына биыл Евроодақтан жасыл порт мәртебесі берілді. Мұндай сертификат тек Ақтау мен Құрық порттарында және Әзірбайжанның Алят портында бар. Жасыл порт мәртебесі көрші елдердің айлақтарымен және еуропалық порттарымен бірыңғай цифрлық платформа құруға ықпал етпек. Бұған қоса, биыл порт арнайы экономикалық аймақтың құрамына енді. Бұл оның одан әрі дамуына ықпал етеді. Ал қазақстандық паромдар келгенде айлақтардың өткізу қабілеті едәуір кеңей түспек. Өзімізде паром болған кезде біздің маршруттарымыз ашылады, жаңа маршруттар. Бұл енді Ресеймен ашылады, Махачкала деген портымен, сосын Иранның порттарымен екі портымен, Амирабад мен Анзалимен ашылады. Бұл жерден келетін енді өндірістер келеді, бидай келеді, темір келеді, машиналар келеді. Қазір құрық порт арқылы Бакуге мұнай, метал, бидай мен химиялық өнімдер экспортталып жатыр. Кейбір тауарлар әрі қарай Қара теңіз бен Еуропа елдеріне жеткізіледі. Ал Италия, Түркия, Ресей, Украина мен Белоруссияның өнімдері еліміздің өзге де аймақтарына тасымалдануда. Порттарға жүк автомобиль, темір жол және әуе көлігі арқылы жеткізіледі. Сондықтан аймақта автожолдарды кеңейту, қайта құру бағытында инфрақұрылымдық жобалар басталған. Соның бірі президент тапсырмасына сәйкес Бейнеу-Ырғыз автомобиль жолы жаңадан салынбақ. Бұл Қытайдан және Қазақстанның өзге өңірлерінен порттарға келетін жүкті қысқа мерзімде жеткізуге жол ашады. Бейнеу-Ырғыз автомобиль жолы республикалық маңыздағы жол болып табылады. Құрылыстың техникалық, экономикалық негіздемесін дайындау басталып кетті. Жалпы жоспар бойынша құрылыс жұмыстары 2026 жылдан бастап жүзеге асырылады деп күтіліп отыр. Қазіргі республика маңыздағы жолдың ұзындығын 6-7 шақырымға дейін қысқартады. Яғни бұл дегеніңіз жүктердің біздің өңірге, порттарымызға келуін
келу уақытын әлде қайда қысқартады. Қазақстанның теңіз қақпасы Ақтау мен Құрық порттары Транскаспий халықаралық көлік дәлізінің ортасында оңтайлы орналасқан. Бұл бағытқа бүгінде сұраныс артып келеді, сондықтан осы мүмкіндікті қалт жібермей айлақтардың инфрақұрылымын соған дайындау басты мақсат, себебі порттардың өркендеуі облыстың және ел экономикасының дамуына ықпал етпек. We'll be right back.